Жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Жыл басталғалы аталған мемлекеттік бағдарлама аясында өңірімізге 16 отбасы Жамбыл және оңтүстік Қазақстан облыстарынан қоныс аударды. Жанұялар Мамлют ауданының Ленин ауылына орналастырылды. Қазір олар баспаналарына жайғасып, өсімдік шаруашылығымен айналысудың амалын қарастыруда. Олардың болашаққа құрған жоспарлары қандай, әріптесім Әйгерім Ержанова біліп қайтты. Нау Мамлют аудандағы Ленин орта мектебі. Былтыр бұл білім ошағының жабылып қалуына сәл ғана қалған. Өйткені оқушылардың саны аз еді. Ал биыл бұл мәселе шешілді. Өйткені оңтүстік Қазақстаннан 20-ға жуық отбасы қоныс аударып, оқушылардың саны 100-ге жетті. Яғни мектеп өз жұмысын қалыпты жағдайда жалғастыруда. Мектептен үйіне енді келген Назерке бірінші сыныпта оқиды. 7 жасар қыздың сабақ үлгерімі жақсы. 4-5. Сүттібаевтар әулеті Ленин ауылына осыдан бір жыл бұрын оңтүстік Қазақстаннан көшіп келген. Бұл уақыт аралығында отбасы баспаналы болып, жаңа достар тауып үлгерді. Отағасы Бекбол туған жерінде жүргізуші болып қызмет еткен. Ал теріскейде оған ауылдық әкімдіктен жұмыс тауып берді. Бос уақытында келіншегі Ғазизаға үй шаруасында көмектесіп, балаларға қарайласады. Биыл бұл жанұяда 6-шы рет шілдехана тойы тойланбақ. Отанасы Ғазиза күні бойы тынымсыз еңбек етеді. Үй шаруасынан бөлек нәзік жанды ауылдастарынан түскен тапсырыс бойынша тәтті дәмділер пісіреді екен. Тапсырыстар бойынша ауылда ауыл азаматта нелері халық анда-санда торт заказ береді, соларды пісіріп береміз. Бағасы шілей қымбат емес, 1000-2000 теңгенің көлемінде. Бау-бақшада рассадалар, сол помидордың, ненің, баклажан, болгарский перестерін, сонымен айналысамыз. Енді болашақта үйдің арт жағына картоп, анауына отырғызып, күтіп күзге дайындықты бастаймыз. Бұдан бөлек Сүттібаевтар әулеті мал шаруашылығын қолға алған. Келгендеріне аз ғана болса да, олар қораларын қарамалмен ақырындап толықтыруда. Қазір бір сиыр мен бір тайшалары және 5 асыл тұқымды бұзаулары бар. Болашақта оның қатарын еселеп ферма ашуды жоспарлап отыр. Ал Машанлы отбасы Жамбыл облысынан Ленин ауылына бірер күн бұрын ғана келді. Десе де біраз істің бетін қайырып үлгерген. Мына жерге Шерваның жары Мариям көкөністер егіп бетін қаптап қойған. Өйткені солтүстіктің ауа райы тым салқын дейді. Ал отағасы 20 сотық жерді қазып, мұнда картоп, сәбізбен 40 қабат егуді жоспарлап отыр екен. Көшіп қоныс аударғандарына көп болмаса да, дүнген жыбы көрші қолаңмен танысып, оларды ұлттық тағамдары ашлямфудан ауыз тигізді. Есік қаққан қонақтарына да шайлары үнемі дайын тұрады. Туған ауылдарын қиып, солтүстікке не себепті келдіңіздер деген сұраққа олар ойланбастан жауап қатты. Ауылдары Жамбыл облысындағы Сарытөбе. Ондағы халық саны 24 мыңнан асады. Жұмыс тапшы, шаруашылықпен айналысуға да мүмкін бола бермейді екен. Там у нас места тоже мало. Ол жақта біз өсімдік шаруашылығымен айналысқымыз келді, бірақ мүмкіндіктер болмады. Онда бар болғаны 2000 гектар жер бар. Ал солтүстікте те еңбек қор болып, ойлаған жоспарыңды жүзеге асыруға бар жағдай жасалған. Қолдау бар, жерде жетерлік, мектепте жақын. Алдағы уақытта туған жерде қалған ағайынды да осында әкелу жоспарда бар. Машанлы отбасы елді мекенде өсімдік шаруашылығын дамытуды көздеп отыр. Ол үшін жергілікті әкімдікте қолдау танытып, өзге аймақтан келген әр жанұяға 5 гектар жер беруді жоспарлауда. Ауыл тұрғындары да қоныс аударушыларға қолдан келген көмектерін аямаймыз деп отыр. Қазір үйлерінде алып жатыр. 15 үйде үйіміз бар да, соны қазір алып, түсіп өздері жанын тазалап, енді алла қолымызға келгенше көмектесеміз оларға. Жалпы жыл басынан Ленин ауылына 16 отбасы көшіп келді. Қазір олардың барлығы квота алу үшін құжаттарын рәсімдеу үстінде. Жалпы бағдарлама бойынша қоныс аударылатын азаматтарға 29 жасқа дейінгі жастар, жұмыссыз жүрген азаматтар енеді, бағдарлама бойынша енеді. Биылғы жылда мемлекет тарапынан көрсететін көмектердің ішінен қоныс аударған үшін субсидия және тұрғын үй жалдауға арналған субсидия төленеді. Бұл мақсатқа биыл ауданға 3 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Яғни әр отбасының мүшесіне ай сайын бір жыл бойы шамамен 40-47 мың теңге көлемінде өтемақы төленеді. Ал қоныс аударушылар саны артатын болса, сәйкесінше квота саны да ұлғаймақ. Жалпы ағымдағы жылы Мамлют ауданына тағы 30 отбасы көшіп келеді деп жоспарлануда. Оларды Бостандық және Октябрь ауылдарына орналастыру көзделіп отыр. Әйгерім Ержанова, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.